Тәуелсіз ел болғалы бері ширек ғасырда республикамыздағы мешіттердің саны 3000-ға таяған. Кейде әр апта сайын елімізде бір немесе екі мешіттің ашылғанын естіп, бір марқайып қаламыз. Ең таң қалдырарлығы, сол Алла үйлерінің әрбір үшіншісі оңтүстік Қазақстан облысына тиесілі екен. Бұл бағдарламамызда біз Байғұт Баба мешітін таныстырып өтпекпіз. Мешіт мекені. Байғұт Баба мешіті шырайлы Шымкент шаһарының шығыс жақ бетінде орналасқан. Жаңадан қосылған Қайтпас шағын ауданындағы мешіт Шымкент айналма жолының бойында тұр. Төңірегіндегі тұрғындардың келіп кетуіне ыңғайлы жерден орын тепкен Байғұт Баба мешіті жол үстінде өтіп бара жатқан жолаушылардың да қошлық етуіне өте қолайлы. Мешіттің айналасында негізінен тұрғын үйлер көп шоғырланған. Сонымен қатар мешіттің төңірегінен шағын сауда орталықтары мен ойын сауық кешендерін де жолықтыруға болады. Бұл Қаратау ауданы жаңадан құрылған аудан. Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласына қарасты қалада 4 ауданымыз бар. 4 ауданның бірі осы Қаратау ауданы болады. Осы Қаратау ауданының орталық мешіті осы Байғұт Баба таңдалған. Себебі бұл Байғұт Баба мешіті өзі былай көрінісі жағынан да көрікті, адам жамағаттың келуіне қолайлы, сиымдылығы жағынан да барлық жағынан келгендіктен осы аудандық орталық мешіт болып бекітілген. Алайда біздің мешітіміздің орналасқан жері Қайтпас елді мекенінде. Былайша айтқан уақытта үлкен жолдың қиылысында. Мешітті іздеп келем десеңіз, ол Қайтпас ауданындағы Байтереков пен Төлеметов көшелерінің қиылысында тұр. Шымкенттен шығыс жақты бетке алып шыққан кісі оны күре жолдың бойынан табады. Барлық жағдай жасалған, дәрет алуына да, намаз оқуына да дегендей. Мен сондықтан былайша айтқанда жолаушы адам кетіп бара жатса да жолдың етегіне машинесін тоқтатып кіре салуға да қолайлы жерде, машинаны қоятын орны да кеңейтілген жер. Сондықтан да қашанда болмасын біз осы мешітімізге жамағаттар санын көбейтуге барша мұсылман халқын шақырамыз. Мешіт имамы. Байғұт Баба мешітінің бас имамы оңтүстіктегі Мақтарал ауданының тумасы Қанат Кенжебеков. Бұдан бұрында ол бірнеше үлкен мешіттерде діни қызметтер атқарып келген. Жас шағынан иман жолына түскен Қанат бауырымыз мектепте жүрген кезінде жергілікті ілім орындарынан ислам негіздерін үйренген. Кейіннен шариғат ғылымдарын терең игерген ол имамдық жолды таңдау барысында тәжірибелі дін маманына айналды. Осы істеліп атқанның барлығы сол кісінің басшылығымен болып атқан істер. Сол кісінің наибіміз, біз үш наибі бар, азаншы бар. Ол жерде мешіт қызметкері болып бәріміз ауыз біршілікпен осы исламның жолын, жалпы өзіміздің осы имам ағзам Абу Ханифаның жолын үгіттеп, ауыз біршілік қылып, діни басқармадан берген тапсырмаларды орындап жатырмыз. Қолымыздан келгенше қызметімізді атқарып жатырмыз. Бұл орталық мешіт болғаннан кейін қыруар жұмыстары бар. Мәселен, біз тек қана бір Байғұт Баба мешітінің қызметімен шектелмейміз. Себебі біздің ауданымызға қарасты 20 мешітіміз бар. Ал енді Шалғайда жатқан қаншама мешіттеріміз жатыр. Ол жерлердің өзінде имамы бар, азаншы бар деген. Егер де Алла сақтасын, сол бір азаншының өзі бір қызметіне ағаттық жасап қоятын болатын болса, ол жауапкершіліктің бәрі, мәселен, бас имам ретінде, ауданның бас имам ретінде маған жүктеледі. Мешіт тарихы. Қайтпас шағын ауданының қалаға қосылғанына 20 жылдай уақыт болған. Ал мұнда мешіттің тұрғызылғанына 13 жыл болыпты. Оған дейін ауыл ақсақалдары көне кітапхананы бас қосып намаз оқитын мінәжат орны ретінде ұстап келген. 1994 жылдың орта кезінде ар жақта Амангел көшесінің бойынан шағын мешіт салынды. Ол үлкен жетісіп болайын алайындар. Оған біз намазға шығып, жұма намазына бізді Шым қаламыздағы ескі мешітке баратын тұғымыз. Көрдіңіз ба? Ал ораза намаздарын қорын басында оқитын тұғымыз көпке дейін. Енді жаңа мешіт салынды, Құдайға жаман емес, Құдайға шүкір, бірақ Қайтпас тез өсіп жатыр. Қайтпаста қазірдің өзінде 30 мың қалып тұрады, ол кезде 25 мың қалып тұратын тұғын, сол күні өзінде де. Енді мешіт тарлық қылып 5-6 жылдан кейін. Сол біз айттық ауылда інілерімді, айналарым, бауырларым,
біздің қайтпасын болашағы зор. Неге ойланбайсың деген екен барып, осы аудың азаматтары, мақты жігіттер, құдайға жағдай баран, ағайын төрт жігіт. Алғашында бірігіп еңбек ететін бірнеше кәсіпкер қазіргі медресе тұрған жер телімін сатып алып, жергілікті әкімдіктен мешіт салуға рұқсат алған. Алайда ол жер кішірек және күре жолға тым жақын болғандықтан көршілес жер телімін қосып алып, мешіт ғимаратын сол жерге тұрғызу жоспарланыпты. Бір таңғаларлығы, кейіннен қосылған жер телімінің иесі мұнда Алла үйі тұрғызылатынын естіп, оны дін жолына деп тегін бере салған. Ал енді бұрынша осы жерім бәрі босатқан жер тұғын, бірақ жа ұжым ұжаққа бидай, жүгері, арпа егетін тұғын. Мен су жоққа шығандай, егетін тұғын да енді. Енді мешіт алатын болған екен мешіт үлкен жегерек болып та, сөйтіп ойласа келе, осы жерді таңдап алды балдарымыз. Сөйтіп осы жерден осы мешіттің құрылысы басталды. Ал қазір мешіттің арқа жағында бір жарым гектар бау бұрани алайындар. Жеміс тағыштарының барлығы бар, алым бар, гүлзар тамаша айналайындар. Рахмет осы соққан жігіттер айналай, еңбектері жансын, бәрін Алла нұр жасын айналайындар. Сөйтіп мешіт болып қалдық. Енді қанша жылдар өтті, ауыл қарам өсіп жатыр, өсіп жатыр. Жатса жан жақтан қарам кеп жатыр, кеп жатыр. Сөйтіп осы үлкен мешіт салынған қарам құбақ болды айналайындар. Жұрттың бәрі ырза, құдайға шүкір. Мешіт сәулеті. Байғұт баба мешіті, еңсесі биік ғимарат. Қабырғалары биік етіп өрілген мешіттің көк түсті күмбезі де алыстан көз тартады. Мешіттің ауласы өте кең. Жамағат жүретін жолдардың барлығына қыш тастар төселген. Әрі үлкен, әрі сәулетті етіп тұрғызылғандықтан және тоғыз жолдың торабынан бой көтергендіктен Байғұт баба мешіті Қаратау ауданының бас мешіті болып бекітілді. Біздің мешітіміздің ерекшелігі қай жағынан келсек те биік жерде орналасқан, сонау қаланың ішкері жағынан келсек те көк күмбезі көзді алады, оң жағынан сол тарапынан келсек те біздің мешітіміз көзге түсерлік жерде орналасқан. Ал енді мешітке сыйымдылығы жағынан, жалпы халыққа келу жағынан барлығы ыңғайлы. Міне осынсы менен ерекше біздің мешітіміз. Оның үстінен жалпылама халықтың орналасқан жеріне қолайлы жерде орналасқан. Біздің төрт тарабымызда да халық шоғырланған жер. Міне сонысы менде біздің мешітіміз ерекшелігі бар. Мешіттің ішкі сәулетіне де ерекше мән берілген. Оған бас сұққан адам ерекше сезімде болады. Ең әуелі мешіттің іші ерекше жарық екенін аңғарамыз. Оның өзіндік себебі де бар. Алла үйінің оңтүстік және солтүстік жақ қабырғалары түгелімен терезеден тұрады десек те болады. Имам намаз оқитын михраб пен уағыз айтылатын мінбер ерекше әрленген. Ал жоғарыға көз салсақ, күмбезінің етек жағына айналдыра Құран аяты жазылғанын көреміз. Мешітіміз қазіргі таңда тек қана намаз оқып, құшырық етіп кететін орын емес. Муфтиятымызда муфтиіміздің өзі Ержан Қажымалғажыұлының бекітіп берген төрт бағыты бойынша, соның ішінде осы қайырымдылық бағыты бойынша да біздер мейлінше көп жұмыс жасаудамыз. Оларға сол қайырымдылықпен бірге, оларға да осы дінімізді насихаттап, пайғамбарымыздың хадистерін жеткізіп, осы Аллаға шүкір көптеген бауырларымыз кезінде басшылық болып, кейінірек жоқшылыққа тап болғаннан кейін осы мешіттегі жамағаттармен ақылдасып, олардың үйлеріне барып, дінімізді насихаттаған уақыттарымыз олар осы Алланы танып, намазға да жығылып жатқан бауырларымыз бар. Намазды білмеймін деп жүрген бауырларымызға намаз үйретіп жатырық. Дәрет білмейміз деп жатқан бауырларымызға дәрет үйретіп жатырық. Аллаға шүкір, қазір осы исламдағы 40 парызды үйреніп, намазды үйреніп, құлшылық қылып жатқан бауырларымыз жеткілікті. Аллаға шүкір. Мешіт жамағаты. Мешітке келушілердің қарасы мол. Бесін намазының өзінде екі сап толды. Мұндағы қызметкерлердің айтуынша, мешіттегі әр намазға 50-60 адам жиналады екен. Негізінен жастар, 50-ден асып егде тартқан ел ағалары да жамағат намазынан қалмай мешітке келеді. Құлшылық ету үшін көршілес шағын аудандардың да тұрғындары келіп, жамағат намазына қатысады. Әр жұма болсын, күнде болсын жамағаттар келіп, өздерінің 5 уақыт намазын оқып, жаңағы оның ішінде біздің имамдарымыз, бас имамымыз Қанат,
деген бауырым, жігітіміз, имамымыз, о да халықпен тығыз етене қызмет жасап жатыр. Ол еліміздің өркеуіне, еліміздің жаңағы мәңгі болуына осы имамдар, оның наиб имамдары, бас имамдар елімізді көркейтуде шамамыз келгенше қызмет жасай береміз. Аллаға шүкір, жамағатымыз жетерлі. Атап айтатын болсақ, тек бір жұма намазда ғана адамның көптігімен емес, былайша бес уақыттың өзінде біздің мешітімізге 60-тан аса жамағат жиналады. Ал енді сол жамағатымыз бен біздің имамдарымыз қоян-қолтық араласа біледі. Тіптен сол жамағатымызбен бірлесіп, әр аптаның жұмасында кешкісін шамнан кейін дастархан ұйымдастырылып, осы жерден не бас имам уақыты болса сол барады, болмаса наиб имамдар барылып, жамағатпен біргелікте Құран оқу үйретіледі. Яғни мақсатымыз жамағатты Құранды жүзінен оқи білдіру, және жамағатпен біргелікте хатым түсіру дейтін нәрселерді жоспарға қойғанбыз. Міне осындай мақсаттарымыз бар. Мешіттегі дәрістер. Сендердің қайсыларың намазды ұйықтап немесе естен шығарып ұмыт қалдырсаңдар, оны дереу еске түскен кезде оқыңдар дейді. فإن الله عز وجل يقول ويتكنا عز الله عز وجل Құранда айтты дейді, айтып жатыр. واقيم الصلاة الذكري. Мені еске алу үшін намаз оқы деп айтты дейді. Яғни намазды біздерде болады, кейде адам ұйықтап қалады. Кейде будильник телефонның батареясы қуаты сөніп қалады, сонымен будильникке сен ұйықтайсың, ұйықтап қаласың, таңертең қарсаң күн шығып кеткен болады. Кейде ұмытып кетесің, бір жұмыстармен қарбалас жүріп, субханалла, намаз уақыты өтіп кетті ғой дейсің. Сол кезде не істеу керек дейді Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям, намазды дереу еске түскен кезде оқыңдар дейді. Көп кісілер не істейді, құпта намазын күтіп жүреді, құптаннан кейін оқиын деп жүреді. Ол дұрыс емес екен. Таң намазын ұйықтап қалдыңыз ба? Күн шыққаннан кейін күн тас төбе көтерілгенге шейін оқуға болады екен. Мешітте Құран Кәрім, хадис шәриф, фиқ мәселелері, ақида сенім дәрістері апта сайын өткізіліп тұрады. Ал бесін және құпта намаздарының алдында мешіт жамағаты әр күні 5-10 минуттық уағыз насихат тыңдайды. Бүгінгі дейін осы мынау Байғұт баба мешітінің алдында медресеміз бар. Неше кішкентай жас балдарымыз білім алып, тәрбиеленіп, бүгінде үлкен-үлкен осындай қызметтерде жүр. Қолдан келгенше жағдайым жасаймыз фи сабилиллах, Алла ризалығы үшін. Бірақ енді жамағатымыздың ішінде оқыған жігіттер де бар. Тіпті олардан кейде өзіміз де үйреніп қалып жатамыз көп нәрсені. Ал енді жалпы қазіргі уақытта діни сауат ашу жаздың уағында да мектеп балаларына өтті. Көп балалар әріп танып, сонымен қатар ата-ананы құрметтеу, ұстазды құрметтеу, тәрбие мәселесі жөнінде де көп сабақтар алды. Қалған уақыттарда осы жас үлкен жамағаттағы кісілер, жігіттер келіп, сауаттарын ашып, Құран әріптерін үйреніп, тіпті жамағатымызда сондай Құранды хатым етіп жатқан жігіттер бар. Кәдімгі Құранға түскен 10 шақты жігітіміз, тіпті одан аса жігіттеріміз бар. Соңғы жылдары Шымкент қаласындағы тұрғындар саны миллионға жақындап, көне шаһар ірі мегаполиске айналды. Бұрынғы қала шекарасы қазіргі таңда орталық болып қалды. Әл-ауқаты жақсарған халықтың имандылыққа деген бетбұрысы да күшейді. Әрине, мұның дәлелі ретінде бір қаланың өзінде 107 мешіттің бар екендігін айтсақ жеткілікті. Дәл осылай әр таңымыз арайлап атып, елде тұрақтылық пен тыныштық ұзағынан болса, дәстүрлі дініміз бұдан да көркейе түседі деп ойлаймыз. Алла бізді нығметтерді түсіне білетін пенделерден етсін деп тілейміз.